Қайырлы күн, достар! Хамид Групп компаниясы бірінші орынға кір жуғыш машина, екінші орынға гитара, үшінші орынға комбо сыйлықтар жиынтығын тігу арқылы өнер сайысын ұйымдастырмақшы. Шарттары қарапайым: өзіңіздің немесе ұлыңыздың, қызыңыздың, іні қарындастарыңыздың өлең айтқан, би билеген, не болмаса күлкі театрларының дауысын қойып түсірген бір видеосын профильдегі ссылка арқылы бізге жіберсеңіз болады. Біз ол видеоны YouTube каналымызға салып, комментарий арқылы дауыс жинаймыз. Кім көп дауыс жинаса, ұтысқа ие болады. Олай болса, ат салысайық, ағайын! Жай ғана ТикТокқа салып жүрген видеоларыңыз арқылы бізден ұтыс ұтып алыңыз.